Шырқа гитара. Оралдағы достық үйінде осындай атаумен облыстық фестиваль ұйымдастырылды. Байқауға қатысушылар аспап сүйемелдеуімен авторлық және белгілі композиторлардың шығармаларын нақышына келтіре орындады. Тақырыпты тілші толықтырады. Шырқа гитара. Бұл оқушылар арасында дәстүрге енген байқау. Облыс аудандары мен Орал қаласынан ұзын саны 11 команда қатысты. 100-ге тарта жас дарындар сахна төрінде ән шырқап гитара аспабына ойнау шеберліктерін көрсете білді. Мұрадым Нұрғалиев Жәнібек ауданының тумасы. Домбыра мен гитараны қатар меңгерген ол бұл байқауға өзі шығарған «Менің отаным Қазақстан» атты авторлық туындысын шебер орындап, тыңдарманның ыстық ықыласына бөленді. Былай домбыра тартам. Домбыранды гитарамда тартам. Өзімнің ұстазым гитарадан Меңдігүл Сайлаева. Осылай гитарадан қызығушым оянды. Байқауға қатысушылардың жас ерекшеліктері әр түрлі. Бірақ 18 жастан аспауы тиіс болды. Байқауда Барт Андермен қатар белгілі композиторлардың туындылары орындалды. 100-ге тамам бала қатысып жатыр. 11 деген ауданнан. Ішінде деген жыл сайын қатысатын балдарымыз бар. Олар деген республикалық деңгейде өздерін деген таланттарын көрсетіп, өнерлерін ашып көрсетіп атқан балдарымыз бар. Сондықтан осындай облыстық шаралар біздің ауданның балдарының өзінің өнерлерін ашуға деген жол береді деп біздер үміттенеміз. Мектеп оқушылары арасында осы саз аспабына деген қызығушылығын артыруға бағытталған байқау өз мақсатына жетті. Өткені Шалғай ауылдағы өнерпаздардың аты әйгіленіп, өнерге деген сүйіспеншіліктері арта түскені анық. Лұқпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.